Бүгін ойнайтын боламыз. Басқа GTA бірақ. Кунг-фу панданың Пистолет тұратын бар ғой картада. Бір пистолет тұрады ғой, оранжевый. Соған барасың, онда түрлі түсті автоматтар болады. Иә. Міне, қазір қосылсын. Әлде паузаға қояйын ба? Мен Иә. Нурик. Қосып қояйын Бүгін паузаға. біз қазір Мынандай қылдырып көрейін ба? Бірге тұрып жатыр ма екен? Қандай? Ол жағын білмедім дейді бар ғой, ол жағын білмедім, просто маған то, что бағанағы күйеуі бар екен, екі баласы бар. Мен бірден атып отыр ғой. Полиция ғой. Ол полиция атады. Мінекей, бүгін біз атқа Мен өлетін боламын, достар. Ол бұрыннан былай араласып екен негізі. Ат қайда, ей? А ол да қайдан шықты, Атыраудан ба? Ох ты, міне атып отыр. Иә. Достар, достар, достар. А намаз оқи ма? А, өліп қалдым. Да, паузаға қоя Ана тұрайын. келіншек намаз оқи ма? Иә. И достар, міне, міне, мен келдім. Ойнаймыз қазір. Бір нәрсе болса ата береді. Оның дейтін, онда дейтін железный несі жоқ қой, оның күйеуі жоқ қой. Полиция ма мынау? Түрмеден шықтық қой. Кеттік, жайлап барып, ешкімге тиіспей. Иә, мен үш басы бар жасыңдатын. Кеттік. Тез жүгір. Иә. Ана қалаға баратын боламыз, достар. Қала де осы. У, дүкш, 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 дүкш. Күшті Майнкрафт. Күшті GTA ма? Ой, бұрыннан бері бар ғой. Күшті ғой. Кеттік, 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 А, кеттік. Мынаң Рамаевтың салған. Ка, картадан пистолет тұратын жер қайда? Иә. О, міне тұр екен. Заң жүзінде ажырасып, Сол жерден қазір автоматтар бар. ажырасып, соның дейтін некесі, Мына жақта да. некелесіп, Қа, ұшамыз. Ох. А секіркушка фопон істейді. У, дос. О, басып кетті мына. Камнан. Машинасына отырайық. Ой, мына не қояйықшы. Отырып Ох ты, ох ты, жарылып. Ой, жүз, жүз. Қаш, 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 қаш. Полиция болып кетті, достар. Соқтым ғой. Мына дауысын өлең жібермей ақ қояйық. Дауысым естілмей қалады әйтпесе. Иә. Мына, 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 бағанағы. Бана оружие тұратын жерге барамыз біз. Сықылмашы. Ақшаң көп па? Шық. Ақшамыз ғой менің. Мен сықыра аламын ғой. Е, пистолет бар екен, сатып алғансың ғой. Иә, сол сияқты, иә. Мен бұрыннан бастап сатып алдым. Иә, сондай. Мен, короче, үйден саттым. Иә, оружиялар толып тұр. Біздер шамалы жастық сияқты ғой. Айттым ғой, уже топ тұр деп. Қазір мына пистолеттің оқтары да. Бізде нөл оқ қой. Жәкең әйтеуір бір адасып не істеп кеткен Е, жоқ қой, бір калаш нәрсе. бар екен, достар. Адасып, Калаш. Ал күшті GTA ма деймін. Иә. Калаш ал. Бана басқа жамағаттың бірдеңе адасып кеткен жоқ па екен? А? Иә, біздің Не қайда? қалада бір трактор өртенді дейді ғой. Қазір, қазір. Молоко. Жерге барайық. Осы маған өйстіп Секіріп ақша салайық. Майнкрафт. Вот, вот. Ойнатқызатын. Қазір, достар. Мен паузаға қоя тұрайын. Банағы жерге барған соң кездесеміз. 10 лайк. И достар, міне мен келіп қалдым. Бұл молоко жер емес қой. Молоко жер емес қой. Жарайды, кеттік. Заданиясы шығар. Өтік. Кім машинамен барайын мен. Молоко. Молоко. Давай, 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 давай. Уф. Бол, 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 бол. Мына жаққа барсын деп тұр. Білем, білем. Пауза қоймай ақ қояйын. Алыс емес жер. О, міне. Не, Қайреке? Түсіп жүру керек па әлде? Обязательно. Обязательно түсіп жүру керек па? Болды ма? Ешкім мешітте тұтқан жоқ. Қасында Кетші. Бірге жығылатын адам екі сияқты. Мен бұны жұмаға бастап барып жүрмін ғой. Негізі Жарлап. Өте өлмегеніме шүкір. Бірақ сездің құтақан ішпей. Мына браттардың ақшасы. Қараған кезде оңай сияқты өткенде, жарты сағат өткеннен ұмытып отырамын. Е, ақшалы болдық. Енді қазір ана пистолеттің оғы бітіп қалса, тағы да сондай аттауды алып аласың ғой. Прикинь. Бір екі-үш сүре жаттап алу керек дейсің да. 2-3 сүре жаттап алсаң дейсің да. Бастап Кеттік, түсінде кеттік, қаласың. кеттік, кеттік, кеттік. Е, мынау не жоғанда? Машина жарылатын, иә. Иә, Такси. Көп. иә. Мен саған. Достар, Е, мына қара. 7 минут болып қалыпты. 7 минут болып қалыпты. Сау болыңыздар. Мен Артынан артынан деп уақыты келе аяқтайтын боламын видеоны. Сау болыңыздар. Кейін бастасаң мен де бастап кетемін. Ақтыка тұратын болыңыздар. Кейін оқысаң мен де оқимын дейді ғой. Болды. Достар, сау болыңыздар. Амандықта жүздескенше, баяғыда баяғыша лайк басыңыздар. Иә, сау болыңыздар.